1917 жылдың қазанынан 1918 жылғы наурыздың басына дейін кеңес үкіметі байтақ Ресейге билігін орнатты. Қазақ даласында кеңес билігі алдымен теміржол бойындағы қалаларды орнады. 1917 жылғы қарашада Әулиеата, Черняев қалаларында билік кеңестің қолына көшті. 1917 жылғы 15-ші және 22-ші қарашада Ташкентте өлкелік съез өткізілді. Съезде Түркістан өлкесінде Түркістан халық комиссарлар кеңесі орнаған айтылды. Атаман Дутовтың казактар тобы, Алашорда үкіметі, меншевиктер, эсерлер орталық кеңес үкіметіне қарсы бірікті. 1918 жылғы қаңтарда Қостанай кеңестер съезі бүкіл уезде кеңес үкіметін орнату туралы шешім қабылдады. 1918 жылдың басында Ырғыз және Торғай уездерінде кеңес үкіметі жеңді. 1918 жылдың қаңтарында Павлодар кеңесі Қызыл гвардия отрядының қолдауымен үкімет билігін өз қолына алды. Семей большевиктеріне көмекке Новосібір өкілдері келді. Ревкомның басшылығымен кеңеске қайта сайлау өткізілді. 1918 жылғы ақпанның 16-сынан 17-сіне қараған түні Семейде өкімет билігі кеңестің қолына көшті. Бұл жағдай Өскеменде, Қарқаралыда, Зайсанда, Шығыс Қазақстанның өзге де елді мекендеріне кеңес өкіметінің орнатылуын қамтамасыз етті. 1918 жылғы қаңтарда Оралда кеңес үкіметі қиын жағдайға тап болды. Контрреволюциялық күштер 1918 жылы наурыздың 28-нен 29-ына қараған түні төңкеріс жасады. Атқару комитетінің 60-қа жуық мүшесі қамауға алынып, көпшілігі ақ гвардияшылардың қолынан қаза тапты. Кеңес үкіметі Оралда азамат соғысы жылдарында ғана бір жола орнатылды. Жетісуда таптық күштер арасында соғыс жағдайы енгізілді. 18 жылы наурыздың 2-сінен 3-іне қараған түні революцияшыл күштер көтеріс жасады. Көтерілісшілер юнкерлер мен Алашорда милициясын қарусыздандырды. Верныйда кеңес үкіметі жеңді. 1918 жылғы наурызда Жетісу облысында кеңес үкіметі жеңіп шықты. Қазақстанда кеңес үкіметінің орнауына байланысты ескі буржуазиялық помещиктік мемлекеттік аппараты қиратып, жаңа үкімет органдарын құру басталды. Жергілікті жерлерде шаруа кеңестері, халық шаруашылығы кеңестері, аудандық жер-су комитеттері құрыла бастады. Кеңестердің атқару комитеттері жанынан денсаулық сақтау, әділет, қаржы, ағарту, жер, өнеркәсіп бөлімдері ұйымдастырылды. Бұл шаралар кеңес үкіметі жауларының қарсылығынан туғызды. Сондықтан іріткі салу және ішкі контрреволюцияға қарсы күресу үшін қазақ жерінде бүкіл ресейлік төтенше комиссиясы органдары құрылып, қызыл террор енгізілді. 1918 жылғы наурызда кеңестердің Ақмола уездік съезі Алашорда автономиясын теріске шығарған қарар қабылдады. Торғай облыстық кеңестер съезі қаулысымен Алашорданың Қазақ газеті жабылды. Ал 1918 жылғы 20 сәуірде Ташкентте Түркістан өлкесі кеңестердің төтенше 5-ші съезі өтті. Съез Түркістан автономиялы кеңестік социалистік республикасын жариялады. Республика құрамына Сырдария, Жетісу облыстары енгізілді. Большевиктер партиясы мен кеңес үкіметі Қазақ АКСР-ын құруға әзірлікке кірісті. Алайда Қазақ АКСР-ын құру жөніндегі жұмыстар шетелдік интервенция мен азаматтық соғысының басталып кетуінен тоқтап қалды. Кеңес үкіметі өлкедегі ірі өнеркәсіпті, банклерді, тасымал жолдарын мемлекеттік қарамағына алды. Кәсіпорындарда 8 сағаттық шахталар мен кеніштерде 6 сағаттық жұмыс күні енгізіле бастады. Капиталистер мен патша шенеуіктерінің иелігіндегі 3,5 миллион десятина жер кедей шаруаларға қайтарылды. Большевиктер жоғарыдан коммуналдар мен ауылдарды көбейтуді жүзеге асырып, орташаларды социализмге күштеп енгізбек болды. Елде социализмнің қоғамдық әлеуметтік алғышарттары туралы түсінік айқын емес еді. Пролетариат диктатурасы революциялық күштеу мемлекеттің жаңа үлгісі арқылы социализм орнату туралы бұрмаланған түсінік ақырында осылай орныға бастады. Ал құрмет достар, қазір әдеттегіндей тест сұрақтар айдарына кезек береміз. Бірінші сұрағымыз:
Әулиеата, Черняев қалаларында билік кеңестің қолына қай жылы көшті? А. 1917, Б. 1918, В. 1919. Екінші сұрақ. Ырғыз және Торғай уездерінде кеңес үкіметі қай жылы орнады? А. 1916, Б. 1915, В. 1918. Үшінші сұрақ. Кеңес үкіметі Оралда қай айда революция жасалды? А. Наурыз, Б. Ақпан, В. Сәуір. Төртінші сұрақ. Алашорданың қазақ газеті қай жылы жапты? А. 1914, Б. 1918, В. 1916. Бешінші сұрақ. Түркістан автономиялы кеңестік социалистік республикасының құрамында қай облыстар болды? А. Сырдария Жетісу, Б. Орынбор Семей, В. Сырдария Орынбор. Ал достар, қазір мына жерге дұрыс жауабын жазатын боламын. Кім қанша сұраққа дұрыс жауап берді, астындағы комментарий бөліміне жаза кетіңіз. Ал біз келесі тақырыпқа дайындалуға кеттік. Тарих Ағай.